28-ші маусым бақ өкілдерінің кәсіби мерекесі. Бақ қызметкерлері жаңалықтың жаршысы ретінде өңірдегі барлық болып жатқан оқиғалардың алғы шебінде жүріп, Бұқара мен билік арасында алтын көпір қызметін атқарып келеді. Осыны назарға алған шаһар басшысы бүгін журналистердің басын қосып жиын өткізді. Шахар башысы өз сөзін бақ өкілдерінің дайындаған мақалалары, дайындаған сюжеттерін елдің мұнымен мұқтажа, ойымен пікірі, талабымен тілегі, қоғам дамуының тынысы екендігін баса айтты. Бүгін таңда қала аумағында 65 бұқаралық аппарат құралдары тіркелген екен. Оның ішінде мерзімді басылымдардың саны 31, телеарна саны 3, ақпараттық агенттіктердің саны 31. Осылардың әрқайсысы өзінің тыңдаушысына, өзінің қала тұрғынына, сол кісілердің жүрегіне өзінің жолын салды деп айтуға болады. Сол жолды тапты деп айтуға болады. Бүгінгі мүмкіншілікті пайдаланып, бүгін сіздер істеп жатқан үлкен жұмыстарыңыз үшін үлкен ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Журналист болу үшін кәсіби біліктілікке қоса батылдық пен табандылық керек екені сөзсіз. Халық жазушысы Шерхан Мұртазаның арқалағаны алтын, жегені жантақ деген тәмсілі осы саланың қиындығы мен қызығын айқын көрсетіп тұр. Алаштың ардақшысы Байтұрсынұлы ағамыз айтып кеткен ғой. Мынау газет халықтың көзі қан құлағы деп. Мынау сіздердің отырған еселеткен халыққа етіп отқан еңбектеріңіздің барлығы осы халықтың алдында атқарып отқан еңбектеріңіз. Осы атқарып отқан есел еңбектеріңіздің барлығы осы билік пен ортадағы алтын көпір екі ортадағы жасап отқан тірліктеріңіздің бары. Сондықтан да осы саладағы атқарып отқан есел еңбектеріңіз еселене берсін. Мынау осы саланың түгел ардагерлері отыр мінекей. Жаңабай ағамыз бастаған мінекей. Осы сіздердің жолдарыңызды бере берсін. Мынау халыққа елге етіп отқан еңбектеріміз, сіздермен бірлесіп атқарып отқан жұмыстарымыз өсті беселене берсін. Отбастарыңыз амандық, дендеріңізге саулық, мынау кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Өз кезегінде шаһар басшысы сала мамандарын кәсіби мерекемен құттықтап марапаттады. Марапатталушылар қатарында облыстық 77 ТВ телеарнасының тілшісі де табылды. Тахмина Тәліпжан, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.